балаларыңыз той қыласа бер. Ата-аналарыңыз сылаңдар. Өсіп қатар толтыратын ұрпағың көп болған жақсы. Лайым жақсылық болсын, шаңырағың биік болсын, босағасы мықты болсын, асылқан. Тек жақсылық болсын. Барлықтарыңызға осындай той тілеймін. Үйлен деген қыздарымыз үйлене берсін. Жұптарың жазылмасын әрқашанда. Мынау көпшілік қауым неяқта тілек айтып отыр ғой, нағашылар. Желание кетіп қалды. Әне жерде біреу макияждың арқасы деп қуып отыр. Қасты өлтіріпсіз апа. Мә, ал енді әкеміздің кішкене шашына ақ түсіп, шамалы әбіржіп жүргені кімнің арқасы? Ой алла, сіздің арқаңыз дейді. Роза Ырымбаеваның ең алғаш киген көйлегі қандай? Роза. Роза! Ах, какая женщина. Дұрыс. 17 әріптен тұратын кухняда тұратын зат, ол 3-литровый банка. 6 жастан асқан қойды қазақ не деп атайды? Баран. Баран, ой. Қазақта 6 жастан асқан қойды 7 жасар қой деп айтады. Ақылды еркек таңертең ерте тұрып не істейді? Көзін ашады. Көзін ашады дейді. Ақылды еркек таңертең ерте тұрып өзінің үйіне қайтады. Күлгеніне қарағанда талай ерте қайтқан ау. Қыста да жазда да әппақ ол не? Ол қайызғақ перхит. Сұрақ қояйын, оңай сұрақ, қиын сұрақ. Қиын. Суыққа төзімді құс ол? Суыққа төзімді құс ол акарачка. Баланың қабағы нашар екен, ала көзбен жаңа бір қарады өзі. Сол Мамаевтар әулетінде бүгін ақ түйенің жарылған күні десек те. Келін екеуің бір үлкен семья болыңдар. Мен тегін келіп жатырмын. Мына арада сенің Қайрат деген бауырың бар. Сол бауырымыздың атынан келіп отырмыз. Бұл Қайратты мен бұрыннан танимын, жақсы азамат. Тапқан Гүлнәр, баққан мен, сіз рұқсат берсеңіз екеміз отбасын құрсақ дедің. Мен содан кейін ішім жылып, адамгершілігің барын түсіндім жаным. Күшті айттыңыз. Тапқан Гүлнәр, баққан мен, алтынды маған тағыңдар десең. Дархан молодец, красавчик кәдімгі. Прямой үлкен енесіне қарай ұрып келіп, қызын ұнатып қалдым деп, қандай күшті, е? Айын алтын қызымыз өзіміз кішкентай кезімізде қолдан өсті. Осы кісілердің батасын алып, шайын беріп, тамағын жасап берсең, сенен жақсы адам жоқ. Алтын бала берген, не дейді құдайым, мына келін не деген келін, алтындай қайнаға берген, осындай бай берген, апама рахмет деп, бұл да өлетін жерін біледі. Келіндеріңіз құтты болсын дейміз. Семьяларың берік болсын. О, құданың құдіреті десеңізші, мына құдайдың құдіреті. Келін ененің топырағынан жаралады дегенді көп естігем. Бірақ күйеу бала ененің топырағынан деген бір рет көріп отырмын. Ой алла, енесіне ұқсайтын күйеу бала. Аспанда қалқып жүргенде жүрмін әлі. Әлі қалқып жүрмін. Бірдей не қыламын, бірдей шалқып та толқып та жүрмін енді. Енес қандай күшті деп құдашаларым деп кәдімгі ана қызыма күн көрсетпей жүрмесін деп жатқаны ғой әйтеуір бүйтіп. Менің енемді көрсең ғой сен, жылайсың. Мектептен бірге оқыдық, бір нанды бөліп жедік. Төс қағыстырамыз. О құдай ай, ойбай, екеуі кейсін бе? Осында енең болса ғой күшті кәдімгі. Екеуі топырлатып немерелер үйсін ба? Әбзәліне. Өздері бағады ғой. Сол немерелер анда санда көрпе төсекке сийсін ба? Сийсін. Сийсін. Но сразу айтайын, Фарида, өзің жуасың деп қойсаңшы. Бұған
қуаныштарын қуанышқа қосыла берсін. Балаң өссе, атыңнан айырыласың, немерең өссе, қатыннан айырыласың деген. Біз ұстап қатыннан айырып жүріңіздер, немерең жанында жатады, біз бөлек жатамыз, сіз де сөйтіңіз. Басыңызға келсін. Сивацың, не сивацың? Солғы кеуге тимей жүргенің, а-а-а деп бейдіп, а-а-а деп жүргеніңден. Сразу ғо? Нормалын жігіт кездесі ма? Сразу, а-а-а деп бейдіп. Тағы да, тоқта, саған жұғысты болсын. Мә, жұғысты болсын сағанда, сағанда жұғысты болсын, жұғысты болсын, жұғысты болсын, жұғысты болсын. Шөбере сүйіңіздер. Ал енді аман бол, брат. Келесі кездесуіміз шілдехана бесік той болсын. Бірақ сөйлей білемін мен де. Тілмәшім. Құдаларымның арқасы, осы екі баланы қосып жатқан. Тәтті балдыздарым ғой мен. Жаным, бауырым, көптен күткен қуанышым менің. Бауырымыз үшін үшеуімізде қуаныштан көзімізге жас алып жатырмыз. Жандарым құдой. Көрдің ғой, Фарида, бұлардың бәрі жылауық. Бүксі жылаймайды, бүксі жылатады. Рахмет сіздерге, бастарым дейін барлықтарыңызға.